Ақтау қаласында бүгіннен бастап Кентау қалалық ішкі істер бөлімі тарапынан қалада жаппай рейдтік шарасы басталды. Шара барысында қала ішінде бей-берекет жайылып жүрген үй жануарларына, кәсіпкерлік нысандағы ретсіз жатқан қоқыстарға, көше бойында, базарларда, тыйым салынған жерлерге қойылған көліктерге, жаяу жүргіншілер жүретін жол жиегіндегі орындарға ретсіз саудаларға тексеру жүргізілді. Құрметті Кентау қаласы тұрғындары, құрметті қала қонақтары, қазіргі таңда қала бойынша құқық тәртіп шара жүріп жатыр. Сол себепті сіздерге ескертеміз. Қала аумағында жаңа жол жүрген ережелерін сақтауларын сұранамыз. Автокөлік машиналардағы отқан кезде ремендерін сағып, парларыңызды жағып жүруін сұранамыз. Және де қала бойынша қазіргі таңда рейд құқық тәртіп рейд жүруіне байланысты Кентау қаласы Яссауи көшесінің бойындағы арнайы жаяу жүргіншілерден өтуін сұранамыз. Жолды кеспеулерін сұранамыз. Себебі қазіргі таңда жол апаты, жаңа адам қағып кету жағдайлары көп болуына байланысты сіздерден ескертеміз. Арнайы жолақтардан, арнайы таяқшалардан, одан кейін бағдаршамның көк қызылына тоқтап, көкте жүрулерін сұранамыз. Қаламыздың орталық Яссауи көшесі бойында жүргізілген тексеру кезінде бірнеше азамат белгіленбеген орындардан өтіп көзге түсті. Жолда жүру қауіпсіздігін сақтау мақсатындағы шарада бірнеше тұрғындарға ескерту жасалды. Нақтырақ айтар болсақ, тұрғындардың жаяу жүргінші жолмен өту керектігі айтылды. Сондай-ақ, кез келген жерге, көше бойында, базарларда тыйым салынған жерге қойылған көліктерге айыппұл салынды. Қала тұрғындарына ескертеріміз, тексеру шаралары жалғасатын болады. Тәртіп баршаға ортақ. Жүргізіліп жатқан жұмыс барысына қала тұрғындары тарапынан түсіністік танытуды сұраймыз. Тек тексеру кезінде емес, өз денсаулығыңыз бен өмірлеріңіз үшін әрқашан ережеге бағынып жүргендеріңіз дұрыс деп білеміз. Маржан Бекжігітқызы, Берікхан Бейсейітов, Тұран, Түркістан.